Бұл Ұлы Отан соғысы ардагерлері мен тыл еңбеккерлеріне 300 мың теңгеден аса сыйақы берілмек. Жеңістің 75 жылдығы қарсаңында мемлекеттік қолдауды 7 мыңнан аса солтүстік Қазақстанды қалады. Бұл туралы бүгін облыстық ардагерлер кеңесі президиумының кеңейтілген отырысында айтылды. Сондай-ақ жиын барысында аға буын өкілдері өткен жылы атқарған істерін қорытындылап, биылғы жоспарларымен бөлісті. Қазіргі күні облысымызда 14 ардагерлер кеңесі мен 569 бастауыш ардагерлер ұйымы бар. Ал өңіріміздегі зейнеткерлердің саны 105 мыңға жетеді. 4 мыңнан астамы жалғыз бастылар. Олардың 86 мыңы қоғамдық ұйымдарға мүшелік етеді. Аға буын өкілдері қоғамдық істердің барлығына белсенді араласады. Олар қиын жағдайға тап болған зейнеткерлерге қол ұшын созып, шамалары келгенше көмек көрсетіп тұрады. Мысалы, 5 мыңға жуық адам жалғыз ілікті. Осылардың барлығына көмек көрсету, олардың мұң мұқтажын білу, ол енді әлеуметтік жұмысшылар қызметкерлері бірақ барлығын оның қамту мүмкін емес. Сондықтан жергілікті жерде осындай жұмысты атқарып жатқан біздің осы атқарушы биліктің, біздің азаматтарымыздың, саналы азаматтардың барлығына үлкен рахметімізді айтамыз. Былтыр өңірлік ардагерлер көптеген ауқымды істің басын қайырған. Олар жас буынмен бірге саяси, спорттық, рухани, мәдени бағытта біраз іс тындырған. Оған бір мысал 2019 жылы аудандық тұрақты комиссиялардың жастар мен жұмыс жөніндегі байқау болып өтті. Бұл конкурста Мағжан Жұмабаев аудандық ардагерлер кеңесінің комиссиясы республикада топ жарып бірінші орынды иеленген екен. Өткен жылғы іс-шаралардың бәрі үлкен қауымды, үлкен аумақты болды. Еліміздің тарихындағы екінші президент сайлауына осы ардагерлердің белсенді түрде қатысқанын айтуға тиіспіз. Барлық осы қоғамдық ұйымдарымыз, барлық жерде осы сайлаудың халықаралық деңгейдегі талапқа сай болуына, әділ, ашық түрде өтуіне өз үлесімізді қостық деп айтамыз. Жиын барысында бірқатар жан қошеметке бөленді, оларға медаль мен алғыс хат табыс етілді. Ал Сансызбай Қалиев болса 12 жылдан бері Уәлиханов аудандық ардагерлер кеңесіне төрағалық етіп келеді екен. Бүгін азаматтың еңбегі еленіп, орталық ардагерлер кеңесінің жоғары марапаты, құрмет белгісі, төс белгісімен марапатталды. Біздің негізгі мақсатымыз соғыс және тыл ардагерлерін мынау тұрмысы төмен адамдарға көмек көрсету, солардың жағдайын жасау. Және жастарға патриоттық тәрбие беру. Соның нәтижесінде бүгін енді мынау орталық кеңес менің аз ғана еңбегімді бағалап, мынандай құрмет белгісімен марапаттап жатыр екен. Соған өте ризамын, үлкен алғысымды білдіремін. Әрине, бұл менің өзім жеке басымдан келген жоқ. Жалпы мынау ардагерлер ұйымының белсенділері. Солардың арқасында. Сондай-ақ отырыста 2020 жылы атқарылуы тиіс жоспарлар айтылды. Ардагерлер Абай Құнанбаевтың 175 жылдығы мен Ұлы Жеңістің 75 жылдығын атап өтуге ауқымды үлес қоспақшымыз дейді. Жалпы облыс бойынша 7 мыңнан астам тыл еңбеккері мен 63 Ұлы Отан соғысы ардагері бар. Олардың барлығына биыл ұлы мереке қарсаңында 300 мың теңгеден аса сыйақы берілетін болады. Бердімұрат Баймұқан, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.